Talabım, tayağım, jigerim, azığım, mandayma ustağan Akın Abay, kazığım de Jüspek Aymautov. Rasmen ağ Abay şığarmaları ruhani azık berip, kerek kezinde sözben sabap talat. Armısızdar, eferde Abay 175 şobası, studiyanın bugünkü konağı jurnalist Jumahmet Jalobayev. Hoş geldiniz ağa studiyamızğa. Bugün Abay'dan kay şığarmasına toxtalamız? Abay'dan... Allah'ın özleri as, sözleri as deyip basılatın ölen var mı? Sonun içinde bir köp aytılıp jürgen üç süyüge baylanıstı. Mahabat ben jaratkan adamzatta sen de süy ol alanı janan tatta adamzattın bärin süy bauırım deyip jane haq jol osu deyip adletti deyip aytatın osu üç süyü var mı? Sol turalı biraz aytsaq deyim de. Bu ölenginde jalpa ne aytkısı geldi abay? Bu ende osu üç süyü arjanı jalastıratta o süyü boladı imani gül deydi. Yani biz bugün aytıp jürgen osı imandılığa baylanıstı. Mesela Müslümanın 5 parız var o. Sonun birinci parızı iman deyip aytamız. Sonda Abay bu ölöğünde sol imanın gül demese, imanın dürüst bulmasa kalan 4 parızın sen orında bürsün de, karşılıkka varsan da, namaz oksan da onun ışıqındaysa sağan jemisi jok deydi, paydası jok deydi. Yani birinci imanın güldüp duru gerek deydi. Sol osu ölüğünde ayta da, osu şöğün deydi, oylandağı osunu taratıp bak deydi. Yani tarat deydi de osunu. Yani de sonu taratıp görsek degen mi o? Üç süyü degen, nege üç süyü? Yani osu üç süyü de Abay aldı. Osan baylanıslı oyunda aytsam. Merhabat. Birinci jolun ya, mesela mahabat ben jaratkan adamzatta sen de süyü ol alanı janan tatlı deydi. Yani birinci süyü Allah'ın süyü deydi. Жаннан тәтті деп тұрды. Екінші сүйі адамзаттың бәрін сүйі бауырым деп дейді. Үшіншісі әділет, хақ жолы деп әділетті дейді. Міне осы үш сүйі. Біріншісінен бастайық. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол алланы жаннан тәтті дейді. Енді бұл жерде қараңыз. Абай айтады, махаббатпен жаратқан адамзатты дейді. Бұл мұсылмандарды, болмаса қазақтарды немесе сенің ағайын туысқаныңды махаббатпен жаратқан жоқ дейді. Бүкіл адамзатты дейді. Оның ішінде жаңағы басқа ұлт өкілдері де бар, басқа дін өкілдері де бар. Бүкіл әлемнің халықтарын, адамзат баласын жалпы жер бетіндегі махаббатпен жаратып тұр дейді. Сен де сүй, ол алланы жаннан тәтті дейді. Яғни Алла бізді жаратып тұр. Махаббатпен жаратып тұр. Жай ғана емес. Неге біз оны енді жаннан тәтті жақсы көруіміз керек деген сұрақ туындайды ғой енді. Сонда мысалы былай да бір қиналып жүрген кезіңізде бір адам кішкене бір қаржылай көмек көрсетсе, немесе бір үй алып берсе, көлік алып берсе, мысалы, сол адамды біз керемет жақсы көріп кетеміз. Соны көшеде кездесіп қалсақ жүгіріп барып сәлем береміз. Қалыңыз қалайға, жеңгейдің қалай деп жалпаңдап тұрамыз да, өйткені іштей жақсы көріп тұрамыз, өйткені қиналған кезде көмектесті. Қараңыз, бұл Алланың жаратқандарының бір-біріне деген жақсы көруі. Ал енді Алланың өзін біз қалай жақсы көрмейміз? Бір мысал айтуға болады. Мысалы, бір мемлекетте ғалымдар мынандай бір не ойлап тауыпты. Біз енді адамды инкубаторда жарата береміз. Жаңа ер адам мен әйел адамның ұрығын алып біріктіріп, жаңа инкубаторды кәдімгі өсіре береміз, адам жасай береміз деп сондай қолға алған ғой. Содан жаңалар жасайды, шындығында да жаңа бала пайда болады. Сондай бір эмбрион жағдайына жетеді. Содан 4 айға болған кезде бала ары қарай дамымайды, өліп қалады. Сіз жаңа неге деген сұрақты айтты. Содан бүкіл ғалымдары жаңағы ізденіп оқып күндердің күнінде әйтеуір бұның жауабы табылады. Енді өздері таба ма, бір уақыт айта ма, бұның жауабын Құраннан табады ғой. Сонда Құранда Алла тағала адам жаратқан кезде адамға рух нұрлейді, жан береді. Міне сол процесс әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Егер дін ғалымдар айтады 120 күн болған кезде дейді баланың жаратылғанына Алла рухын үрлейді дейді, жан береді дейді. Егер Алла рухын үрлеп жан бермесе, ол бала пайда болмайды ары қарай. Яғни Алла тағала бізге рухын үрлеп, бізге жан беріп тұр. Мысалы қараңыз, өз өзіне қол жұмсаған адамдар бар ғой. Соларды шариғат бойынша жаназасын шығармайды. Неге? Өйткені олар Алланың берген аманатына қиянат жасап тұр. Біздің тәнімізде, жанымызда Алланың аманаты. Сондықтан Алланың аманатына қиянат жасаған адамды жаназасын шығармайды. Ол Аллаға қарсы келген болып саналып тұр да. Сондықтан Алла бізге жан беріп тұр. Біз осы өмірде жүргеніміз, біздің осы бізге бәрі жағдай жасалғаны, өмір сүруімізге бәрі сол
bir жаратушының арқасында, соның жаратып қойғанның арқасында болғаннан кейін біз неге оны жақсы көрмейміз? Ол біздің жанымыздан тәтті. Абайдың жаңағы сен де сүй ол аланы жаннан тәтті дегені біз Аллаға деген махаббатымыздың шексіз болуы оның бір қырғаны мен айтып отырғаным осындай болу керек деп. Енді екінші сүйуі Абай айтады адамзаттың бәрін сүй бауырым деп дейді. Жаңа басында айтып тұр ғой махаббатпен жаратқан адамзат деп. Сол адам махаббатпен жаратқан Алланың бүкіл адамзатты бауырым деп сүйлейді. Ал бұл енді бір қарағанда жай тілге жеңіл айтуға оңай болғанмен адамзаттың бәрін сүйу қиын өте мүмкін емес. Мысалы басқа ұлт бүкіл әлемдегі басқа тұрмақ бір қазақтың өзін біз жақсы көреміз деп айта аламыз ба? Бір қазақты емес өзің осы бір семьяда бір отбасында жүрген ағайындардың арасында бір біріне деген араздығы бар, бірін біріне деген араласпайтын, сөйлеспейтін адамдар бар. Мысалы бір мекемеде қызмет істеп жүріп, оның ішкі қыжылы бар, бір көрімаушылығы бар, басқа бір несі бар. Сондай дүниелер бар адам біз енді адамзаттың бәрін жақсы көреміз деп айта аламыз ба? Бұл өте қиын жағдай. Ал бірақ адам жаңа Алланың жаратқанын жақсы көрмей, Алланы сүйем деп айту мүмкін бе? Ол ақылға қона ма мысалы? Тіпті мүлдем келмейтін де ғой. Ол енді Салабай тағы бір өлеңде айтады. Бір жерде бірге жүрсең басын қосып, біріңді бірің сөйлес, сөзің тосып, біріңе бірің құрмет ғизат көрсет тұрғандай бейне қорқып, жаның шошып дейді. Яғни бір ол жақсы көру деген, мысалы осының көңіліне келіп қалма екен, ренжіп қалам екен деп, соған өзің қорқып, шошып тұрғандай жағдайда болсаң, сен ол адамды шынымен жақсы көрем деп айтуға болады жаңа. Ал біз бар жағдай солай ма? Біз оны біреудің сөзін тыңдамақ түгіл, оны тосып, сөзін тыңдап, оған құрмет көрсетпек түгіл, менсінбей қарайтын жағдайлар да болады. Осы не біледі дейсің деп жаңағыдай тәкаппарланатын кездер де болады. Міне осының бәрін Абай бір ақ ауыз сөзбен жеткізіп тұр да жаңағы адамзаттың бәрін сүй бауырым деп. Енді бұл сөзіңізге қарасақ, қазіргі қоғамда Абайды дұрыс түсініп, түйсініп оқымайды дегенге сая ма? Енді елдің бәрі Абайды оқып жүр дегенге де өз басым маса келісе бермеймін енді. Көп жағдайда былай да біз Абайды оқимыз. Сосын Абайдың сөздерін өзіміздің сөзімізге тұздық бір жерге қосып айтамыз. Абай айтқан деп тұрып айтамыз. Бірақ соны бойымызға сіңірмейміз. Мысалына дін ғалымдар айтады. Мына ғалым адам, білімді адам бір адам қой сияқты, бір адам қасқыр сияқты дейді. Сон қасқыр мен қойдың не қасы бар деп ойлайсың ба білімге? Қасқыр сияқты дейтіні бір адамдар ана қасқыр өзінің жемтігін жейді ғой мысалы, ұстайды, қарпып-қарпып жейді де, содан оны бойына сіңірмейді. Соны алып келеді де жаңағы бөлтірігіне құсып тастайды, қайтадан төгіп тастайды. Ал қой шөп жейді, жаңағы су ішеді, басқа бір содан бұл бойына сіңіреді, одан керемет таза аппақ сүт шығарып, соны қозысына береді. Яғни бір адамдар жаңа бойына сіңіреді, сол сіңіріп содан жақсы бір дүниені шығарады. А бір адамдар жаңа қарпып-қарпып қайтадан құсып тастайды, бірақ өзінің іштеме қалмайды. Сондай біз көп жағдайда сол қасқыр сияқтымыз да, жаңағы Абайды да, басқаны да, басқа ғұламаларды оқимыз, бірақ соны өзіміз бойымызға сіңірмейміз. Соны түбіне дейін бармаймыз, зерттемейміз. Көп жағдайда жаңағындай Абай айтты дегенмен сол Абайдың айтқанын өзіміз орындай алмаймыз да. Мысалы жаңағыда адамзаттың бәрін сүй бауырым деп жаңа екінші сүйуін біз адамзаттың бәрін сүйеміз деп бірақ намаз оқып жүрміз, ораза ұстап жүрміз, бір көптеген бір қайырымдылық шараларға қатысып жүрміз, бірақ біз бірге жүрген жанымыздағы бауырымызға суықпыз. Алла жаратқан адамды адам сүйе бермейді дейсіз ғой. Ал енді үшінші сүйуіне тоқталсақ. Үшінші сүйуі бұл жерде хақ жолы әділетті деп тұр ғой. Енді хақ жолы дегеніміз бұл Алланың жолы ғой. Хақ деген сөз сол Алланы айтамыз хақ жол деп. Мысалы Айтеке бидің мындай сөзі бар. Жетелі ол адаспас, бағыздан қалған жол бар ғой дейді. Сонда бұл Айтеке би нені айтып тұр? Қай жолды айтып тұр? Бұл сол Абай айтқан хақ жолын айтып отыр ғой, жаңа әділет жолын айтып отыр. Егер сол жолмен жүрсең, сол жолды тапсаң, онда адаспайсың деп. Мына жалған дүниеде адамды адастыратын мыңдаған жолдар бар. Бірақ ақиқатқа апаратын жол ол бір ақ жол. Соны таба аламыз ба? Мәселе сода. Біздің бабаларымыз айтады, азанда ақ жол таңдаған дейді. Ақ жол тапқан адам ақшамда армансыз өледі дейді. Яғни біз бұл дүниеде армансыз өту үшін сол жаңа хақ жолын табуымыз керек та.
хақ жолы сол біздің бабаларымыз көрсеткен, жаңағы пайғамбарымыз айтқан осы хақ жолы, әділет жолы, Алланың жолы. Жолымыз сол Алла көрсеткен жол болу керек та. Сонда Абай айтады, осы үш жаңағы хақ жолын тапсаң, адамзаттың бәрін сүй алсаң, Алланы сүйсең, осы үшеуін, үш сүйді бойыңа сіңірсең, онда осы үш сүй болады, иманы гүл дейді. Жақсы аға, рахмет. Бүгін бізге арнайы уақытыңызды бөліп студияға келіп, ой пікіріңізбен бөлісіп, соның ішінде Абайдың шығармасын жас ұрпаққа жеткізу, бүгінгі қоғамға жаңа талқылауға салуына өз үлесіңізді қосқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Аман болыңыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.